Мектеп құрылысы қарқындамаса, алдағы 4-5 жылда миллиондаған оқушы білім ошақтарына сыймай қалуы мүмкін. Бүгіннің өзінде елімізде 225 мың орны тапшы екен. Осыны ескерген ел президенті кезекті жолдауында білім нысандарын салуға басымдық беріп отыр. Мектеп тапшылығы Шымкентте де байқалады. Жылдан жылға халық саны артып келе жатқан үшінші мегаполисте бұл мәселе қалай шешілмек? Әріптесім Мақпал Ырысбаева осы сауалға жауап іздеп көрді. Білім саласындағы өзекті проблемалардың шешімі ел президентінің соңғы жолдауында шегеленді. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев білім саласын арттыруда бірқатар міндеттерді жүктеді. Білім беру қолжетімді, инклюзив болу керек деген президент қашықтықтан оқыту форматын арналған ақпараттық жүйелердің сапасын арттыруды тапсырды. Өзекті мәселелердің бірі мектептерде оқушылардың орын жетіспеушілігі. Президент пәрменімен енді мектеп құрылысына да қарқын берілетін болды. Острой проблемой системы среднего образования остается нехватка мест в школах. Дефицит составляет 225 тысяч. Если не предпринять срочных мер, то к 2025 году он может достичь 1 миллиона мест. Ранее я давал поручение о строительстве до конца 2025 года не менее 800 школ. Сегодня ставлю задачу довести эту цифру до 1000 школ. На корпусе лжат, родом были. У нас это спортивная площадка, но это футбольное поле Гарналган. Бұл Шымкенттегі оқушысы көп нөмірі 47-ші мектептің қосымша құрылысы. Бүгінде 2,5 мыңдай шәкірт білім алып жатқан мектептің жаңа корпусына тағы 300 оқушы сыйып кетеді. Спортзал 110 орындық асхана қарастырылған. Қалада бүгінде осындай 5 мектепте қосымша құрылыс жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, шаһарда биыл бюджет есебінен жалпы 7,9 миллиард теңгеге 11 білім нысанының құрылысы жоспарланыпты. Биыл апатты мектеп мәселесі толығымен шешімін тапқанмен, 3 ауысымда білім беретін мектептер әлі де бар. Билік өкілдерінің айтуынша, 2025 жылға дейін қалада 72 мектеп құрылысы жүргізілетін болады. Жаңа оқу жылында 20 мектеп қолданысқа беріліпті. Кемінде 3 эксперт басында жүреді. Өздерінің журнал посещениесіне байланысты мектептерге постоянно уақыт келіп, тексеру жұмыстарын жүргізіп отырады. Қазір жобалау сметалық құжаттамасы әзірленгеннен бастап, отандық өнімдерге өте қатты көңіл бөлеміз. Жобалау сметалық құжаттаманы әзірленіп жатқан кезінен бастап, мемлекеттік сараптамаға өткізетін уақытынан, оны алатын уақытында біз барынша қатаң бақылауда аламыз және 90%-дан төмен жобалау сметалық құжаттамалар қабылданбайды. Мектеп полный монолитный конструкция болады. Нысан құндылығы 9,9 миллион. Бітіретін декабрь 2022 келісім бойынша, бірақ біз келесі жылдың 1 сентябрына дейін бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Мерзімнен бұрын, иә? Мерзімнен бұрын, иә. Қазірше бізде графиктан отставание жоқ. Жұмысшылар, материалдар жеткілікті. Бәрі жеткілікті, иә. Қайдан алып жатырсыздар материалдарды? Осы Қазақстанның несі бәрі, местный. Салаға жауаптылар, қалада 3 ауысымдағы мектептер мәселесін 2023 жылға дейін толығымен шешеміз деп отыр. Бұл түйткілдің түйінін тарқатуға жеке инвесторларды атсалысуда. Шаһарда жан басына қаржыландыру жүйесімен жеке меншік мектептер бой көтеріп келеді. Бұл әдіс үкіметке де, кәсіпкерге де тиімді дейді мамандар. Мақпал Ырысбаева, Нұрғожа Мамилов, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.